Бұл клубта 2-3 секция жұмыс істейді. Бізде Абай оқулары, Оралхан Бөкей атындағы оқулы, содан кейін тіл парасат деген байқаулар жыл сайын болып тұрады, соның барлығына осы студенттер қатысады. Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің гуманитарлық білім беру факультетінде осыған дейін Абай, Алтын Бесік, Пушкин клубтар жұмыс істеп келген. Мәселен, Абай клубы үш бағытта жұмыс жасады. Ұлы Абайдың 175 жылдығына орай аталмыш клуб бір қатар шаралар легін жоспарлап отыр. Оның бастамасы клубқа биыл тіркелген жаңа қатысушылармен бірге ғұламаның туған жері Жидебайға барып тағзым жасау және осы бастаманы эстафета ретінде өзге факультеттерге ұсыну. Сондай-ақ Абай лайк хэштегімен студенттердің Абай шығармашылығына орайластырылған көркем өнерпаздығы жарияланбақ. Ал бұл шараларды қорытындылайтын жыл соңына жоспарланған аймақтық арнайы Абайды танып пресс-конференциясы болмақ. Клубта қатары жуықта рухани жаңғыру аясында кезекті жаңа бастама Ақ жүзі клубымен толықты. Оның жетекшісі, аға оқытушы, үш баланың анасы Жайнагүл Әділбаева қыз бала тәрбиесі бүгінде аса өзекті дүние екендігін атап өтті. Биылғы жылы біз гуманитарлық білім беру факультетінің қазақ және орыс тілдері кафедрасында Ақ жүзі атты қыздар клубын ашып отырмыз. Қазіргі заманда қыз тәрбиесіне өте көп мән беріледі. Қыз болашақ жар, болашақ ана. Алда қыздардың тәрбиесімен айналысып қана қоймай, іскер әйелдермен Зейнеп Ахметова, Гүлбаран Етекбаева сияқты тәлім тәрбие бағытындағы танымал тұлғалармен кездесулер ұйымдастыруда жоспарда. Қазіргі таңда біздің жастарымызға мысалы танымдық, рухани бір тәлім тәрбие беретін Ақ жүзі клубы ашылуына өте қуаныштымын. Қалаған студенттердің барлығы бұл клубқа мүше бола алады.